Бүгін Алматыда белгілі қытайтанушы ғалым, тарих ғылымдарының докторы профессор Клара Хафизова жеке кітапхана топтамасын ұлттық кітапхана қорына тапсырды. Қазақ ұлттық жаратылыстану ғылымдар академиясының академигі Клара Шайсултанқызының жеке құжаттар қоры мазмұны жағынан өте бай. Ол Қазақстан тарихына байланысты алуан түрлі ғылыми зерттеулерді, әлемге әйгілі тұлғалардың өмір баяндары туралы құнды құжаттарды қамтиды. Сондықтан деректі мұра зерттеушілер мен ғалымдардың қызығушылығын тудырып, үлкен сұранысқа ие болары анық. Бұл топтамада қытайтанушы ғалымның жарты ғасыр ішінде Цин императорлары тұсында Қазақ Қытай қарым-қатынасы туралы жазған монографиялық еңбектер де бар. 56 жылдан бері бүгінгі күнге дейін жинаған кітаптарым. Ұлттық кітапханаға ұсынып отырмын. Балалар оқысын деп, біріншіден, енді жасым үлкен. Кітаптар біздің ол кітаптарды аламын деген кісілер өте көп болды. Өте басқа шетелден де болды. Мен ойладым осы кітаптар біздің Қазақстанда қалсын. Өйткені барған жерімнен кітап тасып алып келемін.